Ұлт тарихындағы трагедиялы датаға қайта оралайық. Саяси қуғын-сүргін құрбандарының дені ұлтымыздың бетке ұстар зиялы қауымы болатын. Кеңестік жүйе өзіне қарсы келгендерді аяусыз жазалады. Атты, қырды, жойды. Айыптаудың адам сенгісіз түрін ойлап тауып, адам төзгісіз түрін қолданды. Халық қамын ойлағандар халық жауын айналып шыға келді. Бір дерек, 1925 жылы 29 мамырда, яғни осыдан дәл 90 жыл бұрын Сталин Қазақ өлкелік комитетіне хат жолдап, Ақжол мен Мұстафа Шоқай арасында идеялық бірлік бар екенін жазады. Еуропада эмиграцияда жүріп, қатыге Сталиннің мазасын алған ұлтымыздың ұлы перзенті Мұстафа Шоқай болатын. Біртуар тұлға жайлы әңгімені журналист Әлімжан Сабыржанұлы жалғайды. Ей, тәкаппар дүние, маған да бір қарашы, танимысың сен мені, мен қазақтың баласы. Мұстафа Шоқай, арман аңсары азаттық болған, жат жерде жүріп, тәуелсіздік үшін жан кешті тірлік кешкен жан, дәуірдің ауыр кезеңіне тап келген, күллі түркі дүниесінің бірлік үшін күрескен күрделі тұлға. Мұстафа Шоқай саяси күрестің басқа тәсілін қалады дейді зерттеушілер. Еуропада эмигрант бола жүріп, азаттық жолындағы күресін ақтық дем таусылғанша тоқтатқан жоқ. Бұл кісі жай ғана қазақтың ғана жоқтаушысы емес. Бүкіл мұсылман әлемінің, бүкіл мынау отар елдердің көсемі деп айтуға болады. Ресейде болсын, Әзірбайжанда болсын, Грузияда болсын, тіпті мынау Иран менен Иракта болсын. Сол кездегі үлкен тұлға деп мойындалған адам Мұстафа Шоқай. Шоқай біздікше. Ол өткен ғасырдың басында қалыптасқан қазақтың саяси кәсіби элитасының көрнекті өкілі болатын. Мұстафа Шоқайдың ұлттық демократиялық бағыттағы қызметі атышулы Сталиннің өзінің мазасын алған. Сталин 1925 жылы Қазақ өлкелік комитетіне хат жолдап, Ақжол мен Мұстафа Шоқай арасында идеялық бірлік бар екенін жазған. Сол кезде Сталин айтқан, Троцкий мен мынау кімнен Мұстафа Шоқайдан қалай құтыламыз. Бұл кісінің беделінің жаңағы сонша биік болғанын көрсетіп тұр. Сталин екі жауы болса, біреуі Мұстафа болды. Ленин танысқысы келген бұксымен, танысқысы келіп, шақырамын деп жүрген. Соның барлығы кейін сықаспай қалды. Қайраткер армандаған азат елде Шоқайтануға қатысты іргелі істер атқарылып жатыр. Бірнеше ғылыми зерттеу кітаптар шықты. Көркем фильмде бейнесі сомдалды. Ұлтжанды азамат Мақпыт Нәлібаев Алматыда Мұстафа Шоқайдың мұражайын ашты. Биыл Мұстафа Шоқай Алталаштың көсемі болған Мұстафа Шоқай атамыздың 125 жылдығы. Соған орай жақында ғана ұлттық библиотекада үлкен бір көрме жасап, конференция жасап, бүкіл қоғам қайраткерлерін шақырып, сонда бүкіл тарихшыларды шақырып, сонда үлкен конференция өткізіп, атқардық жақында ғана. Қолға түскен барлық материалдарды жинақтап, кешегі өткенде жасалған экспедицияның материалдарын басқа кейінгі жасалған кітаптардың бәрін әкеп осы залға әкеп қойып жатырмыз. Мұрағат есебінде жақында ғана былтыр ғана осы Парижде Лажан қаласында біздің делегация барып, сонда үлкен Мұстафа Шоқай атындағы әлейі берілді. Соған қатысып, біздің өзіміздің ұйымдастыруымызбен, қаржыландыруымызбен шығарған ұлт тұлғасы Мұстафа Шоқай деген үш тілде шығарған жаңағы кітабымызды сол жерде тұсауын кесіп жасады. Тағы бір тағылымды іс Мұстафа Шоқай жолымен экспедициясының ұйымдастырылуы. 9 мемлекетте болған осы сапар нәтижесінде сан алуан жаңа деректердің беті ашылды. Осы Мұстафа Шоқай жолымен 9-10 мемлекеттерде болдық. Өзінің туып өскен мына Сыр өңірі, Нашоқыдан бастап Талбесігі дейді ғой, содан ары қарай Ферғана, Ташкент, Қоқан, Кавказ бағыты бойынша, Ыстамбұл, Париж, Европа бағыты бойынша, сосын жер бесігі мына Берлинге шейін болып қайттық. Сонда көптеген мен тарихшылармен, жазушылармен және зерттеушілермен бірге жүрдім. Сонда мына Мұстафа Шоқай жолындағы бұрын соңды естімеген, көрмеген
білбеген нәрселерге куә болдым. Біздің қолымызда бар рухани құнды дүниенің бірі Мұстафа Шоқайдың дауысы. 1936 жылы бүкіл түркі жастарына арнап сөйлеген сөзі неміс радиожурналистерінің оқыптылығынан ұрпақтарына жетіп отыр. Бір мезет азаттық үшін арпалысқан атамыздың дауысына құлақ түрейік. Алыста жүріп, ел қайғысын ойлап, Аурупаның әр тарапында жүрген, бүгінгі Түркияда тұрған Түркістан жастары, бірлесіңдер, сендердің бірліктерің, сендердің бір-біріне күш қосуларың еліміздің бақытына қызмет етті. Мұны ұмытпаңдар. Бәріміздің құбыламыз, өзіміздің ата жұртымыз, өлкеміз Түркістан болмақ. Түркістан үшін өлу, Түркістан үшін жан беру бәрімізге бір мақсат, бір мұқаддас уәзифа болмақ. Мұны ұмытпау керек. Түрік халқы батыр халық, түрік халқы арыстан ел халық. Кімнен таяқ жегендей біздің түріктің баласы алдырып жүрген дұшманға аузының аласы. Бұл нақыл сөзді ұмытпауымыз керек. Бәріміз бір болсақ, біздің жөндей тұрған жауымыз болмайды. Мақсатымызға жетеміз. Онсыз біздің күніміз жоқ. Құрып кетеміз. Түрік баласы, ұмытпаңдар. Бастарыңдағы бөтен елдің үкіметін шығарып тастауға, аударып тастауға тырысыңдар. Германияда жүргенің өзі тегін емес қой. Оған Францияның қамқоршы болуының өзі. Сол кездегі француздың үлкен қайраткерлері президентіне дейін Мұстафа, Мұстафа деп сол кісінің жаңағы атын атап, сол кісімен ақылдасу керек деп жүрген. Түркия өзі болса болмаса, Түркия Мұстафаны туғып көтерген. Мұстафа Шоқайға топырақ Берлиннен бұйырды. Берлин қаласының орталығында мұсылмандар зиратына жерленген. Әбіш аға Кекілбаевтың айтқаны бар. Бұл күллі түркі әлемі үшін мүбәрәк жер деп. Азаттық аңсаған жанның арманы орындалды. Тәуелсіз елдің ұландары, Берлин барсаң, бір туар тұлғаның басына соғуды ұмытпа. Әлімжан Сабыржанұлы, Замир Убайдаев, апта кезет.